Шанышқыны тұрмыста пайдаланудың тәсілдері көп. Мәселен, оның тістеріне тоқ сымдарын өткізіп орап қойға болады. Екінші әдіс – видеодағыдай. Шанышқының ортаңғы екі тісін қисайтып, сабын қысқартыңыз. Балауыш шамын қоюға арналған құралшыға келеді. Үшінші әдіс – қыз келіншектерге арналады. Ыдыстың түбіне саусақтарың жетпей жатқан жағдайда шанышқының басына мата орап алып, жууға ыңғайлы немесе видеодағы әдісті пайдаланыңыз. Сондай-ақ, шеге қағарда қолыңыз соғып алмас үшін шанышқыны қолданған жөн.